Биыл Ақтөбе облысында оқулықпен қамту мәселесі оң шешімін тапты. Өткен оқу жылында бұл мақсатқа облыс қазынасынан 405 миллион теңге бөлінсе, биыл 713 миллион теңге жұмсалды. Сонда қосымша тағы 61 миллион теңге бөлінбек. Биыл қайта басылған 1-ші және 8-ші сынып оқулықтары сатып алынған. Жалпы білім басқармасының мамандары биыл оқулықтың жеткілікті екенін айтады. Қазір мектептер қолда бар кітаптарды оқушыларға үлестіріп жатыр. 4-ші, 5-ші, 6-ші, 11-ші, 3-ші және 10-ші сыныптарға тағы да қосымша оқулықтар сатып алынады. Оқулықтар негізі барлық оқушыларға тегін таратылады. Кейбір қиыншылық жағдай туындаған кезде ең алдымен біздер аз қамтылған отбасыларға, ата-анасыз қалған жетім оқушыларға ең алдын кезекте таратамыз.